14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, құрметті Жұма уағызы бағдарламасының көрермендері. Біз көп жағдайда Рамазан айының соңғы 10 түнін ерекше құрметтеп жатамыз. Неге десеңіз, жалпы жамағатымыз соңғы 10 түннен қадыр түнін іздейді. Ерекше құлшылықта болады. Дәл сол сияқты біз Зұлхиджа айының алғашқы 10 күнінде ерекше қадірлеп құрметтеуіміз қажет екен. Зұлхиджа айының 10-шы жұлдызы қасиетті құрбан айт мерекесі басталатын күн. Бұл айдың бастапқы 10 күні берекелі күн. Оны ардақталғандығын Алла Тағаланың өзі қасиетті Құран Кәрімнің Фаджр сүресінде ант ете отырып білдірген. Уәл фаджри уә ләйялин әшр. Рауанда батқан таңмен және Зұлхиджаның айының 10 түнімен ант етемін деген. Осы 10 күнде мұсылман кісі мүмкіншілігі болса ораза ұстап, көптеп Құран және нәпіл намаздар оқыған дұрыс. Мұқтаж жанға садақа беруді де ұмытпағанымыз жөн. Өйткені пайғамбарымыз әлейхиссалам хадисінде айтылғандай, бұл күндері жасалатын қандай да болмасын игі амал Алланың алдында ең сүйкімді амалдардан. Сүйікті пайғамбарымыз әлейхиссалам өзінің асыл сөзінің бірінде осы 10 күнде жасалған игі істен Аллаға сүйкімдірек игі іс жоқ, яғни Зұлхиджаның 10 күні деген. Ал ораза ұстауға келер болсақ, Зұлхиджа айының алғашқы 9 күнде нәпіл ораза ұстау сауапты. Алла Тағаланың елшісі Зұлхиджаның айының алғашқы 9 күнде ораза ұстағандығы жайында хадистерде айтылады. Бірақ Зұлхиджаның 10-шы күні ораза ұстауға болмайды. Неге десеңіздер, бұл күн құрбан айт күні. Құрбан айттың бірінші күні және де қасиетті Рамазан айының алғашқы күні ораза ұстауға тыйым салынады. Яғни бұл күндері бұл мереке. Әзірет Омар разияллаһу анху айт намазын құтпадан бұрын бастап, одан кейін былай деген екен. Шында Алла елшісі мына екі күні ораза ұстаудан тыйды. Құрбан шалатын күн және ораза айтының бірінші күні. Өйткені құрбан айт күні құрбанға шалған малдарының етін жейсіңдер, ал ораза айт күні бірінші күні ауыз ашасыңдар. Яғни біз осы бір күндері Алланы ұлықтап, Алланың бізге берген нығметтерінен дәм татуымыз жақсы екен. Ал енді Арафа күніне тоқталатын болсақ, Арафа бұл харам айларының ішіндегі орналасқан күн. Алла Тағала Тәубе сүресінің 39-шы аятында аспан мен жерді жаратқалы Алланың құзырында айлар саны 12. Оның төртеуі харам айлары, яғни соғыс, қақтығыс немесе пікір талас сияқты амалдар бұл айларда харам болады деді. Әрі сауапты амалдар еселеніп, кей ғалымдардың пікірінше күнәлар да еселенетіндігін жеткізген. Ол 4 ай Зұлқағда, Зұлхиджа, Мұхаррам және Раджаб айлары. Арафа күні өздеріңізге мәлім болғандай, Зұлхиджа айының 9-шы күні, яғни қасиетті құрбан айтынан бір күн бұрын, яғни биылғы жылы 1-ші қыркүйек қасиетті құрбан айт мерекесі болса, біз тамыз айының соңғы күнін Арафа күнімен байланыстырады екенбіз. Арафа қажылық айларының ішіндегі орналасқан күн. Алла Тағала Бақара сүресінің 197-ші аятында қажылық белгілі айларда деген. Қажылық айлары Шаввал, Зұлқағда және 9-шы күні Арафа күні болып саналатын Зұлхиджа күні. Арафа Хаж сүресінің 28-ші аятында келіп қажылыққа өздеріңді күтіп тұрған көптеген рухани және дүниелік пайдаларды көрсін. Алла Тағала
берілген күндерді Алланы зікір алсын деп айтылған белгілердің күндерінің бірі. Ибн Аббас, Алла оған разы болсын, белгілеген күндер деп Зүлхиджаның алғашқы 10 күні деп атаған. Арафа күні Алла өз ұлылығын көрсету үшін ант еткен 10 түннің бірінің күндізгі мезгілі. Фаджр сүресінің 2-ші аятында Алла Тағала 10 түнге ант деген. Яғни Ибн Аббас, Алла оған разы болсын, бұл Зүлхиджаның алғашқы 10 түні деген. Сондықтан бұл түндерде ерекше құлшылықта болып, ораза ұстап Аллаға жалбарынатын болсақ, сауапқа кенеледі екенбіз. Арафа сүннеттегі құлшылықтардың сауабы ерекше болатын 10 күннің бірі болып саналады. Алла елшісі оған игілігімен сәлем болсын. Алланың алдында құрбан айының алғашқы 10 күнінде жасалған амалға басқа күндері жасалған амалдар мүлдем жете алмайды деген. Осы Арафа күні Алла Тағала үмметінің дінін толықтырған нығметтерінің аяқталған күні. Бір күні Омар ибн Хаттабқа, Алла разы болсын ол кісіге, яхудилік бір кісі келіп, уа мұмындардың әміршісі, егер сендердің кітаптарындағы мен білетін аятты біздің кітабымызға түскенде, біз ол күнді мереке етіп алар едік деді. Сонда ол қай аят деп сұрады Омар. Сонда яхуди кісі, бүгін сендердің діндеріңді толықтырдым, нығметімді тамамдадым, және сендерге исламды дін ретінде таңдадым деген аятта оқыды. Сонда Омар разиаллаһу анху, біз бұл аятты пайғамбарымыз алейхиссаламға Арафа күні және жұма күні түскенін білеміз. Демек бұл күнді сахабалар, яхудилер айтпаса да мереке деп түсінген деді. Сондықтан бұл қасиетті Арафа күні және жұма күндерін ерекше біз құрметтеп мереке ретінде тойлағанымызда дұрыс екен. Және құлшылыққа ұластырғанымызда өте абзал болады екен. Арафа Алла елшісінің ораза ұстаған күндерінің бірі. Абу Дауд-те келген сахих хадисте Алла елшісі Зүлхиджаның алғашқы 9 күнде ораза ұстайтын делінген. Мыңнан суырылып қажылыққа барған адамдар үшін Арафа үлкен нығмет. Алла Тағала елшісі игілігімен сәлем болсын Алланың. Арафа күні, құрбан айт күні мұсылман жұртшылығы бізге сыйлаған үлкен нығмет деген. Арафадағы дұға ең қайырлы дұға саналады. Хадисте дұғалардың қайырлысы Арафа күні жасалынған дұға деп баяндалған. Арафа күнінің басқа күндерден ерекшелігі, бұл дұғаларымыздың қабыл болатын, күнәларымыздан пәк таза болатын күндеріміздің қатарында болуы. Ендеше осы күні дұға тілеп қалған жөн. Бірде шәкірт ұстазынан қажылықта Аллаға шүкірді көп айтқаным жөн бе, әлде кешірімді көп тілегенім жөн бе деп сұраған екен. Сонда ұстазы киімінің кір жеріне месіктен гөрі сабынды қолданған жақсы ғой деген екен. Сондықтан да біз бұл күндері көбірек Алла Тағаладан күнәларымыз үшін кешірім сұрағанымыз абзалырақ екен. Әсіресе қажылыққа шамасы жетпей бармаған бауырларымыздың үйлерінде отырып, Алланың үйі мешітке келіп жасаған дұғаларының ең негізгі бөлігі кешірім болуы тиіс. Және бұл күнгі жасалатын жақсы амалдардың бірі құлды азат ету. Яғни бұл жомарттың ісі. Ал жомарттардың жомарты ол Алла Тағала. Алла елшісі саллаллаһу алейхи ислам, Алла Тағала тозақтан құлдарын Арафа күніндегідей көп мөлшерде азат етпеді деген. Сондықтан бұл күні біз мейлінше Алланың разылығы үшін мұқтаждарға жәрдем беріп, көмектесіп, қамқорлығымыз жасайтын болсақ, бұл да ерекше сауапты амалдардан. Арафа күнгі және бір жақсы амал Арафа тауындағы пенделердің Алланың мақтанышына айналуы. Алла Тағала елшісі саллаллаһу алейхи ислам, шынында Алла Тағала Арафадағы құлдарымен аспан жұртшылығына мақтанады деген. Алланың мақтанышына айналатын күн күндердің ұлысы деуге болатын күн. Сондықтан бұл Арафа күнінің және бір ерекшелігі. Арафаның қасиеттілігінің
Тағы бір дәлелі, Арафа қажылықтың толықтырушы бөлігі саналатындығы. Алла елшісі саллаллаһу алейхи ислам, қажылық ол Арафа. Кім Арафаға үлгерсе, онда ол қажылыққа үлгерген деген екен. Алла елшісі саллаллаһу алейхи ислам, пенденің орындаған амалының ең сүйіктісі парыз амал деген. Демек, парыз амалдардың бірі қажылықты толықтыратын Арафа күні бізге Алладан берілген үлкен сый деп білуіміз қажет. Әрі Алланың сыйын жеңіл санап, Алланың сыйынан бас тартпауымыз қажет екен. Сондай-ақ Анас разиаллаһу анхудан жеткен хадисте пайғамбарымыз алейхиссалам: «Ей Билал, адамдарды шақыр», деді. Сонда Хазреті Билал Алла елшісінің сөзін тыңдаңдар деп барша даусымен сахабаларды шақырғанда пайғамбарымыз алейхиссалам былай деді: «Уа адамдар, маған Жебірейіл келіп Раббымнан сәлем жеткізді». Ақиқатында Алла тағала Арафат пен Махшарда және осы маңда тұрғандардың күнәларын кешірді деді. Сол кезде Омар ибн Аль-Хаттаб разиаллаһу анху орнынан тұрып: «Уа Алланың елшісі, бұл тек біз үшін бе?» деп сұрады. Сонда пайғамбарымыз алейхиссалам: «Бұл сендер және сендерден кейін қиямет күніне дейін болатындар үшін» деп жауап берген. Яғни пайғамбарымыз алейхиссалам үмметі болған, қияметке дейінгі өмір сүрген біз үшін де Алла тағала осы бір түндерде, осы бір күндерде жалбарынып дұға тілейтін болса, күнәларымыз кешірілетін қасиетті күндер екен. Арафа күнгі ораза 2 жылдық күнәлардың өтемі болады. Абу Қатадан жеткен хадисте Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлем болсын: «Арафа күніндегі ораза өткен әрі осы жылдағы күнәлардың өтеуі болады» деген. Бұл хадисте қажылық жасай алмағандарға ұлы сый сауап алуға мүмкіндік берген Алла тағаланың өз құлдарына деген шексіз рахымы мен жомарттығына нұсқау болатындығын біз сезінуіміз тиіс. Осындай тамаша мүмкіндік үшін Алла тағалаға сансыз мадақтар мен шүкірліктер болсын. Қажылық жасаушы адам Арафа күні ораза ұстай ма деген сұраққа, қажылық жасап жүрген адамдарға Арафа күні ораза ұстамаған жақсырақ. Өйткені пайғамбарымыз алейхиссалам қажылық жасағанын да бұл күні ораза ұстамаған. Фадл былай деп жеткізеді: «Арафат жазығында тұратын күні адамдарда пайғамбарымыз алейхиссаламның ораза ұстаған ұстамағандығы жөнінде күмәндар туындады. Сонда мен оған сусын алып бардым, ал ол оны ішіп қойды» деген. Сондықтан біз Арафа күндері қасиетті қажылық шарттарын орындап жүрген болсақ, Арафат жазығында болсақ, ораза ұстамасақ болады. Ал енді елде жүрген барша бауырларымыз Арафа күні ораза ұстап, Аллаға жалбарынып күнәларымыздан мағфират тілейтін болсақ, иншалла ерекше сауапқа кенеледі екенбіз. Алла тағала баршамызға Арафат нығметін нәсіп етіп, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай, әр жылы қасиетті Құрбан айт мерекелеріне амандықта, есендікте жетуді Алла нәсіп еткей.